парасаттылық, адалдық, адал еңбек осы негізгі ұғымдардың барлығы әрбір этностың жалпы Қазақстан халқының рухани адамгершілік мәдениетімен тығыз байланысты. Осыған орай этномәдени бірлестіктің жетекшілері мен дәстүрлі діндер өкілдерінің облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментімен жүздесуі де кездейсоқтық емес. Негізгі мақсаты осы елдің алдында жүрген беделі бар белсенді азаматтардың көмегімен елдің арасында парасаттылық, адалдық секілді құндылықтарды кеңірек тарату. Сондықтан да бұл ұлтына қарамайтын, дініне қарамайтын, бұл коррупция деген жалпы қоғамның, адамзаттың дертіне айналып кетті. Сондықтан бұны мен ел болып бірігіп күреспесек, басқаша оны жеңудің тәсілі жоқ. Мы ищем пути взаимодействия. Біз халыққа негізгі қағидаттарды жеткізу үшін Ақмола адалдық алаңы жобасы шеңберінде өзара іс-қимыл жолдарын іздестіріп жатырмыз. Әрине, біздің басты міндетіміз сыбайлас жемқорлық деңгейін төмендету, барлық мемлекеттік аппараттың ашықтығы мен айқындығын қамтамасыз ету, халықты белсенді азаматтық ұстаным танытуға дайындау және шақыру. Этномәдени бірлестіктердің жетекшілері тарапынан жас кәсіпкерлерді өңірдің экономикалық саласына шоғырландыруға қатысты нақты ұсыныстар айтылды. Я считаю необходимым. Менің ойымша облыстық ассамблеяға кәсіпкерлікті дамытуға жәрдемдесу орталығын ашуға жет. Оның арқасында біз облыстық кәсіпкерлер палатасы мен кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасы мен даму қоры мен ынтымақтастыққа жұмыс істей аламыз. Біз ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерге қолдау көрсету үшін мемлекет тарапынан белгілі бір жеңілдіктерге субсидиялар мен кредиттер туралы шағын және орта бизнесті меңгеру қырлары мен етене таныс болуымыз шарт. Менің ойымша бұл біздің жастарымызды бөлектенуге емес, тек бірлікке болуға ұмтылдырады. Тілек Қайыржан, Иван Атнарок, Дархан Мұжыбаев, Көкші ақпарат.